Жалғастырамыз. Бүгін Тараз қалалық мәслихатының кеңейтілген отырысы өтті. Онда инфрақұрылым жасақтауға бөлінген қыруар қаржы қалай игеріліп жатқан айтылды. Сонымен қатар депутаттардың жолдаған сауалдарына да жауап берілді. Қаладағы жыры бітпейтін инфрақұрылым проблемалары да тағы бір талқыланды. Халық қалаулылары бұл жолы қала әкімі Бақытжан Орынбековті қабылдады. Отырыс барысында депутаттар жолдаған көшелерді асфальттау, жарық шамдар орнату, ауыз су сынды мәселелер жайы баяндалды. Жалпы депутаттар тарапынан барлығы 106 сауал берілген болатын. Оның ішінде бүгінгі күнге орындалғаны 34 сауал, орындалу барысында 31 сауал, 8 сауалды орындау мүмкіндігі болмауда, 29 сауалдың орындауы 2025 жылға жоспарланған және орындалу орталық мемлекеттік органдардың құзырына жататын 4 сауал бар. Мұнымен қоса жиында алдағы уақытта атқарылатын жұмыстар жоспарланды. Қала әкімі өз сөзінде Шалғай шағын аудандардағы инфрақұрылым мәселесіне тоқталды. Биыл қала аумағында біз 9 жаңа футбол алаңшаларын салып жатырмыз. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Оның екеуі қазір Шөлдала құмшағал мынау химик пен ветеранды салып жатыр. Иә. Мынау автобус мәселесі толық шешімін тауып отыр. Біз 24-ші маршрут толық жаңа автобуспен қамтамасыз еттік. Мемлекеттік қызметкерлер мен депутаттардың пікірінше тұрғындармен кездесулерді жиі ұйымдастырып, мәселелі аудандарда толық зерделеу қажет. Жомарт Есқара, Риналь Рахматуллин, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат.